Медициналық сақтандыру пакеті бар азаматтар емхананы өз таңдауға құқылы. Алайда тіркелген амбулатория тұрғылықты жер мекенжайдан алыс болған жағдайда дәрігерлік патронаж жасалмайды. Яғни учаскелік дәрігер сізді үйіңізге келіп ем жасауға міндетті емес. Денсаулық сақшылары сақтандыру аясындағы жетістіктер мен кемшіліктер жайында сөз қозғады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында реабилитациялық көмек көрсету екі есеге артқан, оңалту емшараларында түрлер ұлғайған. 2019 жылы кардиологиялық, кардиохирургиялық, неврологиялық, ортопедиялық және жалпы оңалту шаралары 12 медициналық мекемелерінде жүзеге асқан. Ал 2022 жылы қосымша травматологиялық, пульмонологиялық бағыттары қосылып 20 медициналық мекемелермен жүргізілуде. Жалпы практика дәрігеріне учаскелік терапевтке бекітілген тұрғындар саны 1700 адам болатын болса, учаскелық педиатр 6 жасқа дейінгі 500 бала, 14 жасқа дейінгі 900 баладан аспауы қажет, яғни нормативке байланысты. Бекіту науқаны кезінде емханаларға бекітілген тұлғалар мен қызметтер сатып алу шартын жасағаннан кейін келесі жылға 1 қаңтардан бастап, яғни медициналық қызметтерді алатын болады. Консультациялық диагностикалық қызмет көлемі де жыл сайын өсуде. 2019 жылы 837675 консультациялық диагностикалық қызмет көрсетілген болса, 2022 жылы 6694256-ға жеткен, яғни 8 есеге көбейген. Ал патронаж қызметіне қатысты түсініспеушіліктер жоқ емес. Ал егер алыс жағдайлар болатын болса, негізі ол кісілер ондай қызмет көрсетілмейді, өйткені алыстығына байланысты. Ол бойынша барлықтарына түсіндіріледі. Өйткені кейбір жағдайлар болады, мысалы, стационарлық емнен шыққаннан кейін үй жағдайында, болмаса жаңа босанғаннан кейін, бірақ босанғаннан кейінгі жағдайларда да, мысалы, балаларға патронаж жасау болсын, жаңа науқастарға, мысалы, үйде бар қарау бойынша. Енді қазақстанда ол мәселелерді мүмкіндігінше, яғни шешіліп жатады, емханалардан кейін де түсіндірме жұмыстар жүргізіліп. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру талай отбасын қуанышқа бөлеген. 2019 жылы 15 шаңырақ сәбилі болса, 2021 жылы 578 отбасына нәресте келген. 2022 жылы 887 жұп ата-ана атанған, соның 334-ті босанып, дүниеге 336 нәресте келген. Перизат Биназарқызы, Нұрғожа Мамилов, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.